барлықтарыңызға сәлем. Сіздермен бірге ең креативный мұғалім Саяшайн, және де бүгін біз өте ерекше мультфильмді талдайтын боламыз. Обложкадан байқағандай, бүгін Мадагаскар 2 өте күшті және де жоғарғы деңгейдің тіркестері, қызықты разговорный сленгтар қолданылатын болады. Және де мен оны просто так түсіндіру емес, түбінен мағынасымен түсіндіру арқылы сіздерге ағылшынды үйрететін боламын. Сабақты бастамастан бұрын кішігірім өзін таныстыра кетейін. Есімім Жансая, бірақ барлығы мені Саяшайн деп атайды. IELTS-ті 3 рет тапсырып, соңғысынан 8 балл жинадым. Және де дәл қазір Италияда магистратурада оқимын. Ал, көп созбай, кеттік. Дәл қазір біз отрывокты қараймыз, және де осы отрывокта ешқандай субтитр болмайды. Одан кейін мен әрбір диалогты, сөйлемді талдап тұрып түсіндіремін. Соңында сіз уже 100% бұны түсіну қажетсіз. Оған қоса біліміңізді тексеру үшін соңында тест болады. Сонымен, көп созбай, бірден мына бөлігін бір қарап алайық. Good landing, boys. Who says a penguin can't fly? You see, I can't. Hey, happy slappers. Is there some reason to celebrate? Look at the plane. We'll fix it. Fix it? How are you gonna fix this? Grit, spin, and a whole lot of duct tape. We should be up and running in, say, 6 to 9 months. 69 months? No, 6 to 9 months. Kowalski, I say we use this setback to our advantage. Where do you pull that number out of, I huh? want you to reconfigure the Great, design. that's a great So start reconfiguring. How do you estimate that? You, pretty boy. Why don't you and your friends dig a latrine? Maybe find water. Hold on a second. Who made you king of the plane wreck? Excuse me? Fine. You can be in charge. You fix the plane. Who gives you the authority to put me in charge? Okay, then. I'll remain in charge. Yeah, that's right. You will remain in charge. You and your little hippie friends can stay out of our hair. Correct, Mundo. Because I decided to. Good for you. Yeah, well, guess what? This discussion isn't over. Higher mammals, you stay with us. We could use your front cortexes and opposable thumbs. Phil, I should wash your hands out with soap. Oh my god! Меніңше өте ерекше отрывок. Мына бір бөліктің өзінде 1 минут болса да, неше түрлі обороттар, қызықты сленгтар, идиомалар қолданылған. Дәл қазір соның барлығын үйретемін. Білесіздер ғой, енді мен әрбір сөйлемді жіктеп тұрып түсіндіремін. Сол себепті басын бірінші сөйлемді бір қарап алайық. Good landing, boys. Who says a penguin can't fly? You see, I can't. Hey, Good landing, boys. Who says penguins can fly? Жалпы landing дегендегі түбірі land. Land деп біз кәдімгі жерді айтамыз. Кәдімгі жер land. Landing деп егерде біз етістік ретінде қолданатын болсақ, қону деген мағынаны білдіреді. Шынымен де енді самолет болсын, кез келген нәрсе қонған кезде ең бірінші жерге тиеді ғой. Сол себепті land дегенді қону деген мағынада қолдануға болады. Мысалы, сіз саяхаттау барысында сізге билет береді ғой, самолетқа отыратын кезде. Сол билетте landing time деген болады. Ол дегеніміз қону уақыты деген сөз. Who says penguins can fly? Кім айтты пингвиндер ұша алмайды деп? Жалпы can деген модалды глаголды біз физикалық тұрғыда бір нәрсені жасай алу деген кезде қолданамыз. Мысалы, I can swim. Мен жүзе аламын. Бұл менің физикалық қабілетім, я? Сол себепті бір физикалық қабілетті айтқыңыз келсе, осы қолымнан келеді, осыны жасай аламын деген кезде can деген модалды глаголды қолдансаңыз болады. Не болмаса, can you sing? Сен өлең айта аласың ба? Және де бұл жерде күшті бір тіркес қолданған. Who says? Кім айтты саған дегенді білдіреді. Тіпті Селена Гоместің өте популярны болған Who says деген өлеңі бар ғой. Who says you're not pretty? Who says you're not pretty? Саған кім айтты сен әдемі емессің деп. Не болмаса, Who says you can't be in movies? Кім айтты саған фильмға түсе алмайсың деп түсе аласың деген мағынаны білдіреді. Яғни біз күнделікті өмірде кім айтты саған деген кезде осы who says дегенді дайын тіркес ретінде қолдансаңыз болады. Сонымен жаңа сөздерді, грамматикалар барлығын меңгердік, енді сөйлемді толық аударып көрейік. Керемет қондық жігіттер, кім айтты пингвиндер ұша алмайды деп? Бұл жері түсінікті болды деген сенімдемін. Давайте кеттік дальше. По идее, білесіздер ме, осындай видеолар, YouTube'да біз неше түрлі видеолар көп қой. Бірақ ондай видеолардың бір жаман жері әр түрлі жерден информациялар. Жинақы болмағандықтан бірден результат болмайды. Егер де реально результат қысқа уақыттың көлемінде интенсивно оқығыларыңыз келсе, маған келсеңіздер болады. Pre-intermediate-тен кейін 2 айдың көлемінде upper-intermediate-қа. Бастапқы болса 3, 4 айдың көлемінде қабылдауыңызға қарай upper-intermediate-қа еркін сөйлей алатын деңгейге жеткізетін боламын. Тіпті жүйелі ақпараттың арқасында алғашқы 3 күнде сіз деңгейіңіздің өскенін сезесіз. Егер де алғашқы
алғашқы 3 күнде дым результат сезбесеңіз, ұнамаса 100% возврат жасай аласыз. Оған қоса дәл осындай фильмдермен, мультфильмдермен бұдан да күштірек етіп, мықтырақ етіп, бонус уроктарыңыз өте көп болады. Ойлаңызшы, бұндай сабақтар менде просто бонус ретінде беріледі. Ал негізгі сабағым ол бөлек курстағы жүйелі ақпарат болып табылады. Ағылшын тілінде білу керек ақпараттың барлығын интенсивно толық үйреніп шығасыз. Және де ең тиімді бағада. Ал егер деңгейіңіз интермедиат болса, 2 айдың көлемінде IELTS-қа толық дайындап шығатын боламын. Курсқа байланысты ақпарат алу үшін Instagram-ға, мына тұрған WhatsApp-қа өтсеңіздер, толық ақпарат беретін боламыз. Happy slappers! Is there some reason to celebrate? Look at the plane! We'll fix it. Осы жерде Алекстің сөйлегені өте қатты ұнайды. Hey, happy slappers! Is there some reason to celebrate? Look at the plane. Енді бұлар пингвиндердің самолетімен ұшам деп аварияға ұшырады ғой. Сол себепті Алекс прям жынданып сөйлеп жатыр. Hey, жалпы бұл кішкене бір одағай сөз болып табылады. Тіпті мен видео бастаған кезде hey, барлықтарыңызға сәлем деп бастаймын ғой. Кейде бұны сәлем деген мағынада да бір қыстырма сөз ретінде де қолдануға болады. Адамды қарату мақсатында да. Бұл жерде өте қызықты грамматика, және де жаңа сөздер қолданған. Давайте бірінші жаңа сөздерді жаттап алайық. Slappers. Өте қызық сөз. Жалпы slap дегеніміз осы бір звукты біз slap деп атаймыз. Ағылшындықтардың сондай бір приколдары бар да. Егер де бір звугын тыңдап болса, сол звукқа қарап бір жаңа сөз шығара салады. Мысалы, flip-flops. Ол дегеніміз сланцы. Не үшін сланцы? Потому что біз сланцыды киген кезде flip-flop, flip-flop деген дыбыс шығады. Сол себепті flip-flops сланцы. Не болмаса, ықылық. Біз кейде ықылық тартып қаламыз ғой. Соны ағылшыншасы ықылықтың. Hiccup. Не үшін? Потому что hiccup, hiccup деген дыбыс шығады. Енді ықылық тартқан кезде ше, сол себепті бір звугына қарап кейде жаңа сөздер пайда болады. Және де әр тілде звукты әртүрлі естиді. Мысалы біз шах ета қалды, тах ета қалды, пах ета қалды дейміз ғой. А slap дегеніміз ағылшын тілінде мына бір звукты slap деп естиді. Қараңыздар. Осы бір звук ағылшын тілінде slap. Яғни шапалақ беру, или шапалақтау барлығын slap деп айтуға болады. Clap деп те айтуға болады, slap деуге де болады. Екеуінде мағынасы бір. Мысалы, she slapped him because he was rude. Ол оның бетінен былай салып қалды, бетінен шапалақпен бір ұрды, өйткені ол дөрекі болды дегенді білдіреді. Ал Алекс болса, сол slap дегеннен зат есім шығарды. Er жалғасақ, біз адамдарды сипаттауға болады. Мысалы, sing, өлең айту, singer, әнші. Write, жазу, writer, жазушы. Яғни кез келген етістікке er жалғасан, сол бір адамды сипаттай салуға болады. Slappers, бақытты шапалақтағыштар дегенді білдіреді. Енді пингвиндар бір-бірімен шапалақ беріп қуанып жатыр ғой. Сол себепті осы бір сөзбен Алекс қызықты жаңа сөз шығарды. Хотя негізі slappers деген сөз жоқ. Бұл жер түсінікті болды деп ойлаймын да? Дальше. Is there some reason to celebrate? Бұл жердегі грамматика маған өте қатты ұнайды. Is there дегеніміз бір жерде бір нәрсе бар ма деп бір вопрос қойған кезде is there дегенді қолдансаңыз болады. Мысалы, is there a cake? Мына жақта торт бар ма? Is there food? Тамақ бар ма? То есть бір жерде бірдеңке бар ма деген кезде is there дегенді қолдансаңыз болады. Сонда мына жерде celebrate дегеніміз тойлау, reason дегеніміз себеп. Мына жерде тойлауға себеп бар ма деп сұрап жатыр. Look at the plane. Ұшаққа қарасаңдар быт-шыты шығып жатыр ғой дегенді білдіреді. Бұл жерде look деген етістік қарау, всегда at дегенмен бірге жабысып жүреді. Мысалы, look at me. Look at me. Мен look me деп айта алмаймын. Маған қара деген кезде at дегенді всегда lookқа қосып жүреміз. Сонымен сөйлемді толық аударатын болсақ, қуанышты шапалағыштар. Бұл жерде тойлатуға қандай да бір себеп бар ма? Ұшаққа қарасаңдаршы дегенді білдіреді. Окей, түсінікті болды деген ойдамын. Дальше кеттік. We'll fix it. Fix it? How are you gonna fix this? Өте қызық атру. Вроде бы қатты бір керемет жаңа нәрсе жоқ сияқты, бірақ мен сіздерге әдеттегідей өте ерекше ақпарат қазір айтамын. We'll fix it. Fix it? How are you gonna fix this? Жалпы fix дегеніміз бір нәрсені жөндеу деген мағынаны білдіреді. Бұл жердегі қолданылған грамматика қарапайым және де өте ерекше болған. Негізі байқасаңыздар, пингвиндар всегда бір военныйлар сияқты сөйлейді. Сол себепті бұлардың қолданатын грамматикалары да өте қызық. Байқасаңыздар, skipper, яғни командир, бізде future simple'ды қолданған. We will fix it. Неге? Өйткені will дегенді, яғни future simple'ды біз уәде берген кезде
қолданамыз. We will fix it. Біз жөндеп тастаймыз бұны деген бір уверенностьпен, бір уәде беру мақсатында future simple'ды қолдансаңыз болады. Тіпті андай көп любовный бір өлеңдер бар ғой, бір махаббаттарын білдіріп жатқан, сол бір өлеңдердің барлығында future simple'ды қолданады, байқасаңыздар. Мысалы, I'll do everything to you. I will love you. Яғни мен сен үшін барлығын жасаймын, мен сені жақсы көретін боламын, мен бәрін жасаймын, анау мынау деп бір махаббат жайлы бір өлеңдердің барлығында future simple қолданады. Себебі уәде берген кезде біз future simple'ды қолданамыз. Және де Алексстің осы жердегі айтқан произношениесі өте ерекше. How are you going to do this дегенде how are you gonna do this? Көп бір сөздерді жеп қалды. Мысалы, how are дегенді тіптәшін бір тыныс ретінде қалдырды, are дегенді мүлдем айтқан да жоқ. Бұл разговорныйда американдықтар осылай қысқартып сөйлейді. Going to, gonna. You тоже қысқарылып бірге жапысып сөйлеп жатыр. How are you going to do деп ешкім айтпайды. How are you gonna do that? Қалай жасамақшысың дегенді білдіреді. Сонда тіркестерді аударатын болсақ, біз бұны жөндеп тастаймыз деп уверенно уәде беріп пингвин айтып жатыр. Сонда fix it, жөндеймін, қалай жөндемекшісің дегенді білдіреді. Және де осы сұраққа пингвиндардың ответтері өте ұнайды маған. Grit, spit, and a whole lot of duct tape. Өте ерекше. Grit, spit, and a whole lot of duct tape. Бұл жерде жаңа сөздер өте көп. Давайте бірінші аударып алайық. Grit дегеніміз негізі түпкі мағынасы тас деген мағынаны білдіреді. Бірақ қазіргі таңда ол сөзді ішкі күш қайрат, характер дейміз ғой, бір ішкі күш қайратты grit деп атайды. Яғни ішіңдегі тас сияқты болып тұрған бір мықты нәрсе деген сөз ғой. Эмоционалды состояние. Spit түкіру деген сөз. Duct tape скотч. Скотч болғанда да біздіңкінде енді прозрачный скотч емес, мына пингвиннің қолында ұстап тұрған байқасаңыздар, сұр сияқты болып тұр ғой. Сондай скотч Америкада өте популярный. Ол жабысқан кезде қатты болып жабысады, және де бұл американдықтардың культурасын сипаттайтын скотч. Себебі американдықтар любой бір затты қолдан жасайтын болса, или үйіне ремонт жасайтын болса, всегда осы скотчты пайдаланады. Сонда егер де толық мына тіркесті аударатын болсақ, главный ішіндегі қайратың болса, түкіремізді скотчты алып жабыстырып тастаймыз дейді. Бұл жердегі негізі күлкілі болып қалғаны, пингвиндар бұл тіркесті тікелей мағынасында қолданып тұрды. Түкіреміз, жабыстырамыз дегенді еще байқасаңыздар, мына жақта ең кішкентай пингвин түкіріп тұр. Өйткені ол прямой смыслда түсініп жатыр да бұлар. Атақ негізі бұны ағылшындықтар идиома ретінде қолданады. Тікелей аударған кезде түкіреміз да бүйтеміз деп тұр ғой. Ал егер түпкі мағынасына келетін болсақ, жоқ нәрседен әйтеуір бардан бірдеңке жасау деген кезде қолданамыз. Бұл идиома. Мысалы, бұны біз астарымен как идиома ретінде қолданатын болсақ, бұлай айтсақ болады. We don't have fancy things, just grit, spit and duct tape. And we will make it work. Біздің қолымызда керемет құрал саймандар жоқ. Сол барымыздан әйтеуір бірдеңке жасайтындай етіп шығарамыз дейді. То есть жоқтан бар жасау деген кезде осы тіркесті қолдануға болады. Неге жоқтан бар жасау деген кезде причем тут түкірік та? Негізі адамның түкірігін американдықтар ең қарапайым нәрсені сипаттаған кезде қолданады. Не үшін? Мысалы, керемет тер төгіп керек емес та түкірікті алу үшін. Өте қатты еңбек ету деген кезде blood, sweat and tears деп айтады. Неге? Қан, маңдай тер және де көз жасы деп айтады. Андай үлкен еңбекті. Себебі қанды алу оңай емес та. Өйткені сен қанды шығару үшін қолыңды или бір жеріңді кесіп барып қана шығара аласың. Терлеу үшін сен қандай да бір әрекет жасау керексің. Көзіңнен жас шығу үшін сен бір қиналу керексің, да? Просто так шығатын нәрселер емес қой. Ал түкірікті алу өте оңай болғандықтан, оны бір қарапайым, өте простой деген кезде осы тіркесті қолданады. Сонда blood, sweat and tears дегеніміз маңдай тер, қанмен тер деген мағынаны білдіреді, үлкен еңбек. Ал spit дегенді қарапайым, простой нәрсені сипаттаған кезде қолданады. Өте қызық, я? Яғни кейбір сөздерді жаттау үшін психологиясын, американдықтардың мышлениясын түсіну өте маңызды. Мен мысалы студенттеріме осындай мышлениясын, ерекшеліктерін түсіндіруінің арқасында бір отырғанда 100 сөзді спокойно жаттатқызырамын. Оны жаттау өте оңай, егер де мағынасын түсінсеңіз. Просто проблема көбісі мағынасын түсінбей, просто так жаттай бергендіктен, конечно, ол сіздің есіңізде қалмайды. Так, осы жер түсінікті болды деген сенімдемін. Давайте дальше кеттік. Дальше тоже өте қызық тіркестер қолданған. We should be up and running in, say,
6 to 9 months. 69 months? Шкипердің сөйлеген манерасы өте қатты ұнайды. Всегда уверенно сөйлейді ғой. We should be up and running in, say, 6 to 9 months. Бұл жерде қызық бір идиома бар. Давайте бірінші сөздерді жаттап алайық. Up and running. Ол дегеніміз тұрып және де жүгіріп тұрады. Егер тікелей аударатын болсақ, up тұру, run жүгіру. Ал егер де түпкі мағынасына келетін болсақ, аттай болып тұрады. Прям мощный қылып жөндеп қоямыз дегенді білдіреді. Up and running. Мысалы, the computer should be up and running by Friday. Мына компьютерді жұмаға дейін аттай қылып жөндеп қоямыз дегенді білдіреді. Және де, мына жақта цифраны айтқан кезде байқасаңыздар, to дегенді қолданған. 6 to 9. 6-дан 9-ға дейін. 6-9 айға дейін жөндеп қоямыз деп айтып жатыр ғой. Сонда дейін деген кезде to дегенді қолданамыз. Мысалы, do you like my videos? Rate it from 1 to 10. Менің видеоларымды ұнатып жатырсыздар ма? 1-ден 10-ға дейін бағалап кетіңіз дегенді білдіреді. Яғни to дегенді бір цифраны айтамыз ғой, екі санды. Сол кезде осыдан осыған дейін деген кезде to дегенді ортасына қоямыз. Және де бұл жерде қызықты бір сленг қолданған. Say дегеніміз айту ғой, бірақ skipper оны өте қызық қылып қолданған. Мысалы, say дегенді примерно деген кезде қолданамыз. Негізі примерно деп айту үшін approximately, about дегенді қолданамыз ғой, примерно. Бірақ say деп біз разговорны да қолданамыз. Сонда say 6 to 9 months ол дегеніміз, примерно 6-9 айға дейін дегенді білдіреді. Егер де разговорны да прям American болғыңыз келсе, say дегенді қолданыңыз. Сонда толық тіркесті аударатын болсақ, біз примерно 6 мен 9 айдың арасында мына самолетті аттай етіп қоямыз. Прям тұрып ұшып тұратындай етіп қоямыз дегенді білдіреді. 69 months? No, 6 to 9 months. Алекс осы жерде негізі қатесіп қалады. 69 months? 69 ай? No, 6 to 9 months дейді. Жоқ, 6-дан 9-ға дейін, 6 ай мен 9 ай дейін аралығында деп айтып жатыр. Бұл жерінде кішкене понятный, оңай деп ойлаймын. Дальше кеттік. Kowalski, I say we use this setback to our advantage. Вау, осы жерде скипер прям профессионал сияқты сөйлеп жатыр. Мына жақта қолданған сөздер advanced деңгейінікі. Kowalski, I say we use this setback to our advantage. Вау, бұл пингвиндардың ерекшелігі, бұлар военныйлар қысап, әскерилер секілді сөйлейді. Скипер дегеніміз, негізі бұлардың аттарының аты псевдоним қойып алған ғой, бір-бірлеріне кличка. Олардың түп тамыры латын тілінен шыққан. Мысалы, скипер дегеніміз бір кішігірім топтың бастығын айтады. Ал Ковальский дегеніміз сол топтың миы. Яғни миы күшті жұмсайды, аналитиканы күшті жасайтын адамды Ковальский деп сипаттайды. Және де Ковальскийге айтып жатыр. Ковальский, I say we use this setback to our advantage. Давайте бірінші жаңа сөздер талқылайық, потом толық сөйлемді аударамыз. Setback. Жалпы back дегеніміз артқа деген мағынаны білдіреді. Яғни setback деп егерде общий қосатын болсақ, қандай да бір проблема, қиындық дегенді білдіреді. Advantage артықшылық. Мына бір қиындықты, мына бір проблеманы біздің артықшылығымыз деп ойлаймын дейді. Мысалы, we turned that setback into motivation. Біз сол бір қиындықты, проблеманы өзіміздің мотивациямыз ретінде қолдандық. Яғни setback дегенді проблема, қандай да бір қиындық деген кезде өте ерекше жоғарғы деңгейде болып көрінгіңіз келсе, қолдансаңыз болады. Мына жақта I say деген тіркесті, мен осылай деп ойлап тұрмын деген кезде қолдансаңыз болады. I think емес, I say десеңіз тоже американдық бір разговорный болып тұр. Сонда толық сөйлемді аударатын болсақ, Ковальский, мен ойлаймын, осы бір қиындықты біз артықшылыққа айналдыруымыз керек. Неге именно Ковальскийға айтып жатыр? Себебі Ковальский бұл топтың миы болып табылады. Окей, дальше кеттік. Where do you pull that number out of, huh? Where do you pull that number out of? Деген кезде бір деп айтамыз ғой, біз сондай моментте қолдансаңыз болады. Бірдеңені түсінбей қалған кезде, естімей қалған кезде қолданатын одағай сөз. Негізі одағай сөздерді білу өте маңызды. Мысалы, бізде қазақ тілінде де өзіміздің одағай сөздеріміз бар ғой. Ойбай, ойбу или ема деп жатамыз ғой. Оны мысалы ағылшындықтарға айтсаң, ол біздің одағай сөздерді олар түсінбеуі мүмкін. Сол себепті одағай сөздердің өзі сіздің білім деңгейіңізді жоғарылатады. Жалпы pull дегеніміз тарту деген мағынаны білдіреді. Pull out дегеніміз бұл фразалық етістік болып табылады. Бір нәрсені бір жерден алу, тарту деген мағынаны білдіреді. Pull out that number.
ана бір цифраны қақтан шығардың деп айтып жатыр. То есть 6 ай мен 9 айдың арасында аяқтап тастаймыз деді ғой, соны қақтан алдың ол цифраны деп сұрап жатыр. Және де осы Алексің произношениясы прям өте тез сөйлейді. Мысалы, where did дегенді word деп бірден қысқартып жіберген. Where did you pull that number out? Мына цифраны қақтан алдың, дегенді білдіреді. Pull out дегеніміз былай таңдап алу емес, бір рандомно тартып алу дегенді білдіреді. Енді 6 мен 9 айдың арасында целый самолетті жөндеп тастау нереально болып тұр ғой. Қай ауадан алдың, қай жақтан алдың дегенді білдіреді. Кейде болады, мысалы карта ойнаған кезде, былай картаны қойып таңда дейміз ғой, pull out one card. Мына жерден любой бір картаны ал, рандомно ал дегенді білдіреді. Окей, түсінікті болды деген ойдамын. Дальше кеттік. You to reconfigure the Great, design. that's a great- So start reconfiguring. How do you Как всегда, скиппер өзінің репертуарында бұйрық беріп әуре болып жатыр. I want you to reconfigure the design. So, start reconfiguring. Өте ерекше момент. Жалпы reconfigure деген сөз, configure дегеннің өзіне келетін болсақ, бір нәрсенің пішінін жасау деген сөз. Figure деп тұр, пішінін жасау. Ал дегеніміз қайта осы самолеттің пішінін жаса деп жатыр. Дегенді кез келген етістікке қосатын болсаңыз, қайта сол іс-әрекетті жасау дегенді білдіреді. Мысалы, rewatch my videos. Менің видеоларымды қайта қара. Reread. Қайта оқы. Rewrite. Қайта жаз. То есть бір нәрсені қайтадан жасауымын деген кезде, осы дегенді қолдансаңыз, сөздік қорыңызды екі еселейсіз. Және де I want you to деген бір күшті тіркесті бергім келіп тұр сіздерге. Мен сені осыны жасағаныңды қалаймын деп бір адамға айтамыз ғой, сол кезде осы тіркесті қолдансаңыз болады. Мысалы, I want you to buy me flowers. Мен сенің маған гүл алғаныңды, гүл сатып алып бергеніңді қалаймын дегенді білдіреді. Не болмаса, I want you to write comments. Мен сіздердің комментарий жазғандарыңызды қалаймын дегенді білдіреді. Если что, бұл мысал емес, бұл прямой смыслда. Және де, сіз егерде бұйрықты райда біреуге бұйрық беру мақсатында сөйлесеңіз, сразу сөйлемді етістіктен бастаймыз. Мысалы, start configuring. Қайта дизайнды жасауды баста дегенді білдіреді. Или stop singing. Өлең айтуды тоқтат. Мен сізге бұйрық беріп жатырмын. Егерде бұйрықты райда сөйлегіңіз келсе, сразу етістіктен бастаңыз. Start writing. Жазуды баста. То есть мен бұйрықты райда сөйлеп жатырмын. Окей, жаңа сөздерді, грамматиканың барлығын меңгердік. Енді толық сөйлемді аударайық. Мен сенің мына дизайнды, самолеттің дизайнын қайтадан жасағаныңды қалаймын. Сонымен қайтадан жасауды баста. Окей, дальше кеттік. How do you estimate that? You, pretty boy. Алекс әлі ступырда тұр ғой, әлі жаңағы 6 ай мен 9 айда шеше алмай жатыр. How do you estimate that? Estimate дегеніміз өлшеу, бағалау дегенді білдіреді. How do you estimate that? Сен оны қалай өлшедің, қайдан алдың, қалай санадың деп әуре болып жатыр ғой. Бұл жер қарапайым сөйлем, давайте дальше кеттік. Осы жерде маған скиппердің жауабы өте қатынайды. На самом деле осы пингвиндардың образдары өте қызық, олардың әрбір сөйлеген сөздері, қолданған тіркестері ерекше. That. You, pretty boy. Why don't you and your friends dig a latrine? Maybe find water. Hold on a second. Өте ерекше осы жер негізі маған өте қатты күлкілі болды. You, pretty boy. Why don't you and your friends dig a latrine or find water? Бірінші бір тіркесті аударып алайық. You, pretty boy. Жалпы pretty деп біз ер жігіттерге айтуға болмайды. Бұл комплимент емес, наоборот, оскорбление. Себебі pretty girl десең сүйкімді әдемі қыз деген сөз. Ол комплимент. Бірақ ер жігіттерге біз pretty, beautiful деген сөздерді қолданбаймыз. Неге? Скиппер Алекске pretty boy деп жатыр. Себебі Алекс прям арстан болса да, ол жабайы средада өспеген. Ол Нью-Йоркта, қалада өскен, зоопаркта еще. Оған қоса ол билейді. Арстандар негізі билемейді, ол билейтін арстан болғандықтан. Эй, pretty boy. Көбінде кішкене pretty, beautiful дегендерді ЛГБТ қауымында қолданады. Кішкене нәзік, кішкене майыс қалған бір жігіттер болады. Городской. Сондай жігіттерді сипаттаған кезде қолданамыз. Бұл негізі комплимент емес.
ей pretty boy, ей сызылып қалған жігіт деген мағынаны білдіреді. Или ақсаусақ десе де болады. Біз қазақ тілінде біз андай қалада өскен ақсаусақ жігіттерді там балконда өскен деп прикол ұстап жатады ғой. Сондай мағынада, бұл кішкене оскорбление. А так, если жігіттің сырт келбеті сымбатты, әдемі деп айтқыңыз келсе, handsome, не болмаса attractive. Attract дегеніміз тарту деген сөз. Attractive, тартымды деген кезде, егерде комплимент айтқыңыз келсе, осы екеуін қолданыңыз. Бірақ pretty, beautiful емес. Келесі, dig. Dig дегеніміз қазу деген сөз. Етістік кәдімгі күректі алып, жерді қазу деген сөз. Және де latrine деген қызық сөз қолданған. Latrine деп біз даладағы туалетті айтамыз. Негізі ағылшындықтарда бір қызығы туалетті неше түрлі етіп айтады. Latrine даладағы туалет, біздің кәдімгі ауылдағы даладағы туалеттер бар ғой, соны айтамыз. Либо әскерде андай бір белгілі бір базаны құрастырған кезде уақытша туалетті далада қазып қояды. Сондай уақытша жасалынған әскердегі сондай даладағы туалеттерді latrine деп атайды. Мысалы, самолеттағы туалетті lavatory дейді. Ояқта туалет деп айтпаймыз. Самолетта біз lavatory дейміз туалетті. Американдықтар туалетті bathroom, не болмаса restroom деп атайды. А британдықтар toilet деп атайды. Да, конечно, toilet деп барлық жерде айта берсеңіз болады, сізді түсінеді. Бірақ аэропортта туалет деп айтсаңыз, toilet да, кішкене мәдениетсіздік болып табылады. Не болмаса бір күшті ресторанда отырсыздеріңіз да, қымбат бір күшті ресторан, элегантный. Сол жерде, ой, мен туалетке кеттім деп айту тоже әдепсіздік болып табылады. Сол себепті restroom, bathroom деп біз оны кішкене әдемі атқа ауыстырып қоямыз. Хорошо? Мысалы, ресторандарда тоже toilet деп айтуға кішкене ыңғайсыз. Айтсаңыз түсінеді, бірақ қолдану кішкене бір түрлі болып қалады. Сонда толық енді скипердің айтқанын қолданатын болсақ, ей, сызылып қалған ақсаусақ жігіт, сенің неге сенің достарың және де сен барып туалет қазып, там су табасыңдар, может дегенді білдіреді. Өзінің репертуарында бәріне бұйрық беріп әуре болып жатыр ғой. Жалпы негізі why don't you дегенді біз сыпайы түрде біреуге бұйрық берген кезде қолданамыз. Why don't you clean the house деп өзің сестренкаңызға айтып қойсаңыз болады. Неге сен барып үйді жинамайсың деген мағынаны білдіреді. Вроде бы вопрос, бірақ кішкене бұйрықты райда қолданылатын сұрақ болып табылады. Өте ерекше, иә? Жалпы негізі бүгінгі разбор өте ұзақ болып бара жатыр, сол себепті қалған бөлігін екінші бөлімде көре аласыз. Басынан аяғына дейін барлығын толық түсініп алдық. Енді ешқандай да субтитрсіз осы бөлігін бір қарап көріңіз. Уже 100% түсіну қажетсіз. Good landing, boys! Who says a penguin can't fly? You see, I can't. Hey, happy slappers! Is there some reason to celebrate? Look at the plane! We'll fix it. Fix it? How are you gonna fix this? Grit, spin, and a whole lot of duct tape. We should be up and running in, say, 6 to 9 months. 69 months? No, 6 to 9 months. Kowalski, I say we use this setback to our advantage. Where do you pull that number out of, I huh? want you to reconfigure the Great, design. that's a great So start reconfiguring. How do you estimate that? You, pretty boy. Why don't you and your friends dig a latrine? Maybe find water. Hold on a second. Who made you king of... Ну как? Барлығы сіздерге түсінікті, оп-оңай болды деген сенімдемін. Давайте енді біліміңізді бір тексеріп көрейік. Мен қазір сіздерге бірнеше тіркестер, сөйлемдер, сөздерді айтамын, сіз соның переводын айтып көріңіз. Set back, up and running, latrine, lavatory, slap. Мына сөздердің қаншауын дұрыс таптыңыз, комментарийға жазып қалдырыңыз. Сіздерге өте пайдалы болдым деген үміттемін. Егер де күніге өте ерекше ақпараттарды үйренгіңіз келсе, менің TikTok'ыма, Instagram'ыма тіркеліп алыңыз. Әрине, менімен ғана сіз ерекше ақпараттарды ғана меңгере аласыз. Оған қоса қазақша контентті қолдап, лайк, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Парақшаға тіркеліп, мына колокольчикті басып қойыңыздар қоңырауды. Себебі менің видеоларым шыққан кезде ең бірінші болып пайдалы ақпаратты сіз көре алатын боласыз. Ал Мадагаскардың екінші бөлімінде кездескенше.